Алжир, тоталитаризм дәуірінің Кеңес одағындағы жалғыз және ең үлкен лагері. Еш қылмысы жасамаған әйел, аналар, халық жаулары атанғандардың аналары, әйелдері, апа қарындастары болғандықтан ғана жазықсыз азап шегіп, жазаларын өтеуі тиіс болған. Ал жерде бір мезгілде 8000-нан астам әйел қамауда болды. Карлактың 26-шы нүктесі тұтқындардың каторғалық еңбегінің арқасында тиімді әрі көп салалы шаруашылыққа айналды. Әйелдер таңертеңнен кешке дейін жұмыс істеп, өз қолдарымен тоғандарды қазып, өздері отырғызған бау-бақшаға арықтар жүргізді. Олар саманнан кірпіш жасап, ферма салып, жер жыртып, егін салды. Қашуға әрекет еткен жағдайда кез келген адам сол жерде атылатын болады деген конвойер бастықтарының ескертуін алған соң әйелдер жұмысқа кірісетін. Темір шеңгел, темір тор қысқан анық. Құтырынған иттерге құсталанып. Халық ұлын, халықтың жауысын деп. Бірақ түнде әкетті ұстап. Жақын деген айланып жатқа қалар, отқа жанын оңаша қақтағанар. Жазықсыздар көз жұмды күтіп жатып, әділетті уақытты ақтап алар. Жұртта қалған болмадың табаққырлы, дегеніне көнбесең сабап тарды. Кең дүние күйініп күннің өзі, тікен тордан сықалап қарап тұрды. Тікен тордан қарадық далаға кең, азапты сол өзіммен ала кетем. Жылай берсең көлге құсап құрғап қалған, көздің жасы таусылып қалады екен. Түсірме жел азапты жырды есіме, бұзық иттің кім кепіл үрмесіне. Қорқам тағы айналып кетемеде, менің жерім Алжирдің түрмесіне. Аяғындай ажалдың жылжымалы, құлағыма келеді шынжыр әні. Алжирде өткен әйелдер тағдырлары түкпірінен тарихтың шыңғырады. Лагерде белгілі жазушы Бейімбет Майлиннің әйелі Гүлжамал Майлина 50 қойынан айрылып, лагер бастығы қой табылмаса оның қамаудағы мерзімі ұзартылады деп айтты. Қой іздеп ол Киров атындағы совхозға келіп, ауыл шетіндегі үйге кірді. Кішкентай балаларды көргенде өз балалары есіне түсіп жылай бастады. Үй иесі оны тынышталдырып, шай беріп, көршілерін шақырды. Оның Бейімбет Майлиннің әйелі екенін білгенде совхоз директоры, бүкіл ауыл болып қой іздейтін болады. Егер табылмаса, онда әрбір үйден қой беріледі, деп айтты. Бірақ бағына орай жоғалған қойлар табылды. 30-шы, 50-шы жылдардағы жаппай саяси қуғын сүрінге байланысты қорқынышты кезең өтті. Уақыт бәрін өз орнына қойды, әділдік орнады. КСРО Жоғарғы кеңесі президиумының 1989 жылғы 16 қаңтардағы 30-шы, 40-шы жыл аралығында және 50-шы жылдар басында орын алған қуғын сүргін құрбандарына қатысты әділдікті қалпына келтіру жөніндегі қосымша шаралар туралы жарлығы негізінде әйелдер мен олардың күйеулері ақталды. Қазақстан Республикасының 1993 жылғы 14 сәуірдегі жаппай саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау туралы заңына және Қазақстан Республикасы президентінің 1997 жылғы 5 сәуірдегі саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күнін белгілеу туралы номер 3443 жарлығына сәйкес 2007 жылдың 31 мамырында бұрынғы Ақмола лагері аумағында
Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен саяси қуғын-сүргін және тоталитаризм құрбандарының Алжир мемориалды мұражай кешені ашылды. Олардың есімдері мәңгі жадымызда.